Пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам Миражға Алла Тағалам шығарғанда, Миражға барып қайтып келатқанда, 7-ші асманда Ибрахим пайғамбарға жолығады. 6-ші асманда Муса пайғамбарға жолығады. Қаншаншы асманда? 7-ші асман, ең биік жоғарғы асманда Ибрахим пайғамбар бар екен. Ал жерде періштелердің қыбласы бар екен. Аты Байтул Маъмур. Аты қандай екен? Байтул Маъмур. Құранда «Вал Байтул Маъмур» деп абат қылынған, жанданған үйге ант деп Алла Тағала қасам ішкен. Мына біз Кабаға келдік қой, ушының тұп-тұшында 7-ші асманда періштелердің Кабасы бар. Ошоның аты Байтул Маъмур. Мұнан аты Байтулло. Мұның аты қайсы екен? Байтулло. Тегін аты не екен? Байтул Маъмур. Bir күнде 70.000 періште таваф қылады екен. Ошоның кезегі қиямат күнге шейін қайра келбейді екен. Бүтті. Аз біз қайра таваф қылтамызға барып жырға атамыз да. Періштелерге бір еле таваф. Қайра ушунчалық көп екен алар. Кезегі қиямат күнге шейін қайра очередь келбейді екен. Бүтті. Мына ошол 70.000 періште таваф қылған Байтул Маъмурда Ибрахим пайғамбар жөлөніп отырып тұр. Не қылып отырып тұр? Мында жөлөніп отырған екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям келіп қалғанда анан айтты. Пайғамбарымызға айтты: "Ей Мұхаммад, үмметіңізге менен салам айта барың" деді. Машалла. Ошон үчүн биз ат-тахиятта биз айтабыз го. Не дейбиз? Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад кама саллайта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим иннака хамидун маджид деп пайғамбарымызға айтқандай, Ибрахим пайғамбарға да айтып қоябыз да. Ибрахим алейхиссалам пайғамбарлардың атасы бол. Біздің пайғамбарымыздың ата бабалары. Мейлі? Ошо Ибрахим пайғамбар айтып атат: "Үмметіңе менен салам айта бар." Дағы қошымша мынаны айтып қой деді. Бейіш бар ғой, топырағы таптаса деді. Сусы аябай дамды деді. Мейлі? Бейіш ушундай кең майдан, анын дарақ көчөттөрү субханалла, альхамдулилла, ла илаха иллалла, Аллаху акбар. Ушулар бейіштің дарақты көчөттөрү екен. Ким қанша қаласа бейішіне дарақты bu dünyada tigib alsın. Bu dünyada tigib alsın. 1000 жол айтсаңыз, бүгін ес 1000 дарақ. 10.000 жол айтсаңыз, 10.000 дарақ tigib аласыз. Ошон үчүн фалятанафасил мутанафисун. Жакшылыкта жарышкандар барбы? Жарышканга майдан бар. Фастабиқул хайрат. Алла Кур'анда айтат: "Жакшылыкта силер жарышкыла, бири-бириңерден озуп. Жамандыкта эмес, көрө албастыкта эмес, дүнүйөнү топтогондо эмес. Мейлиби? Текеберликте эмес, риякөрлүктө жарышпагыла. Силер жарышкыла, жакшылыкта жарышкыла, таквалыкта жарышкыла, намазда жарышкыла, зикирде жарышкыла, садакада жарышкыла, орозо тутканда жарышкыла, жакшылык кылганда жарышкыла, кечиримдүүлүктө жарышкыла, ынтымактуулукта жарышкыла." Биздин жарыша турган нерселерибиз бар экен. Просто биз башка нерсени тандап алыппыз да. Шайтан тандап берген да анычы. Ким тандап берген? Ошон үчүн таштап туруп, пайгамбар бергенди жарышайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мынакей ибадаттагы жарышуу туугандар. Илимде жарышайлы, жакшылыкта жарышайлы, жакшылык каалаганда жарышайлы, кайрымдуулукта жарышайлы, бири-бирибизге жакшылык кылууда, жакшы ойлоодо, жакшы амалда, жакшы кулк мүнөздө жарыша турган иштерибиз мына. Мына ушундай касиеттүү амалдарды бекем кармайлы.